Барлықтарыңызға қайырлы күн, берекелі асхана арнасына қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге қазіргі таңда хит болып жатқан бенто тортының жасалу жолын көрсетемін. Менімен бірге болып, видеоның соңына дейін тамашалаңыздар және де арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Қажетті ингредиенттердің массасын описание бөліміне жазып қалдырамын. Біз бұл ингредиенттен екі бенто тортын жасаймыз. Бенто тортының мағынасы бір адамдық десерт деген мағынаны білдіреді. Ендеше біз бастаймыз. Алдымен құрғақ ыдысқа 3 жұмыртқаны саламыз, сосын қантымызды салып, миксермен жақсылап көпіртіп алуымыз керек. Енді оның үстіне жылы сүтімізді құямыз және де сұйық майды құйып, бір рет араластырып алуымыз қажет. Миксердің көмегімен, бірақ көп араластырудың қажеті жоқ, жұмыртқамыз отырып қалуы мүмкін. Сондықтан барлығы бір рет араласып кеткенше миксерлейсіздер. Сосын оның үстінен електен өткізілген ұнды қосамыз. Екі бөлікке бөліп міндетті түрде електен өткізу керек. Және де қопсытқышымызды да електен өткізіп қосамыз. Енді ұнды астынан үстіне қарай өте байыппен солай араластыру керек. Бұл процесс өте маңызды. Қатты араластырып жіберудің қажеті жоқ, немесе темір қасық қолданудың қажеті жоқ. Қалған ұнымыздың екінші бөлігін қосып, електен өткізіп, дәл солай тағы да бір рет лопаткамен араластырып алуымыз керек. Енді ол массаны тең екіге бөліп алсақ болады. Мен жартысын какао қосып, шоколадты бисквит жасаймын. Сіздер олай қаламасаңыздар, олай жасамасаңыздар да болады. Барлығын салып противенге пісірсеңіздер де болады. Енді дайын болған екі тестамызды да противенге орналастырып аламыз. Егер противендеріңіз кішкентай болса, бөлек-бөлек пісіріп алуға да болады. Мен барлығын бірге салдым. Какао қосқан бөлігі кішкене қоюлау болып піседі. Енді оны мен қарапайым шай ішетін кесемен, пиалаймен, яғни осылай 3 бөліктен 6 бөлік шығарып алдым. Барлық бөлігін осылай кесіп бөліп алған соң, суығанша біз кремін дайындауға кірісеміз. Ол үшін алдымен ыдысқа творожный сырды және қант ұнтағын өлшеп салып аламыз. Сосын миксермен қоюланғанша миксерлеп аламыз. Енді оның үстіне сливкиді құйып аламыз. Және де тағы да миксерлеуіміз керек. Ізі қалғанша миксерді тоқтатпай, ең төменгі тездігімен миксерлейміз. Қоюланып, артынан із қалдыра бастағанда тоқтатуымыз керек. Енді біз тортты жинауға кірісеміз. Ол үшін торттың ең астыңғы бөлігін аламыз. Кремді осындай кондитерлік қапшыққа салып, үстінен жағып шығамыз. Өздеріңіз кремді екіге бөліп алсаңыздар болады, екі тортқа жететіндей. Қалғанында дәл солай жинап шығамыз. Одан кейін торттың обтяжкасын жасаймыз. Өздеріңіз қалаған түспен қосып, кремге қосатын красителдерді, яғни бояғыштарды қосып істей берсеңіздер болады. Видеода көріп отырғандарыңыздай, мен бірінші тортты ақ түсті қылдым және де корей стилінде розовый түспен сәндеп қойдым. Енді кішкене ғана ақ кремнен салып, мешоктың ұшын кесіп жазу жазамын. Және де бұл сіздерде арнайы насадка бар болса, өте күшті жазылады. Осылай жасаңыздар да болады немесе.
Мінекей көріп отырғандарыңыздай бізде бірінші торт дайын, оны тоңазытқышқа жіберіп, екінші тортты жинауға кірісеміз. Торттарды жинау барысында арасына банан немесе сондай тағда басқа начинканы қоссаңыздар болады. Ол өз еріктеріңізде, және де мен екінші тортты көк түсті қылдым. Өздеріңіз қалаған түспен, қалаған оформлениені жасай бересіздер. Мен көкпен қаптап, сыртына үстіне қазіргі айдың атын жазып қойдым. Сонымен біздің мини торттарымыз, яғни бенто торты дайын болды. Жасап жатсаңыздар аз болсын, арнаға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып қойды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта менің салған рецептерім сіздерге уведомление болып барып тұратын болады.